Биыл Жыралыбы Жамбыл Жабаевтың 75 жыл мерейтойы. Жамбыл Жабаев 1846 жылы ақпан айының 28 жұлдызында Жамбыл облысының Жамбыл тауының етегінде дүниеге келген. Жамбылдың ақындық дарыны жас кезінен ықтанылған. Жамбыл бозбала кезінен қоршаған ортасын әнмен жырға теңеп, көршілес қырғыз еліне де даңқ танылған. 1941-1945 жылдары Ұлы Отан соғысы кезінде Ленинградтық өренім деп батырларымызға рух берген. Ленинградтық өренім мақтаншым сенедің не базенінен сүйкімді бұлағындай көремін. Көпірі не қарасам, көмкерген су көлемін. Өркеш-өркеш жарасқан шоқылардай дередім. Сапырылған көк теңіз шомылдырып кемерін. Шамы күндей жайнаған аспанға үйлер бойлаған. Арқа тұтып алыста, айбыным деп ойлағам. Жасаған жоқ өмірді жау сойқанын көргелі. Төккенім жоқ терімді шер қылғалы кеудені. Жасалған жоқ салтанат жаудың болуға ермегі. Жауда қалып Ленинград, жаралған жоқ көнгелі. Жасағамын өмірді жау біткенді жеңгелі. Саудыратып сүйегін топыраққа көнгелі. Қазақстан жерінен тұтағандай елкегі. Жолды кернеп қол кетті, сендерге ден бергелі, Невалабын қорыңдар Ленинградтың ерлері. Ұрпаққа үлгі болыңдар, заманымның өрнегі, ата-бабаң баяғы аян еді Жамбылға, құрсаулы қол аяғы аударылған ауылға, төрт партшадан теперіш көргендерін білем мен. Талдықорған жоғары политехникалық колледжінің жас мамандары, өлең сөздің даңғылы, бар қазақтың Жамбылы атты челленджін Алматы облысының кәсіптік және техникалық білім беру ұйымдарының жас мамандарына жолдайды.